Әуезденің ырғағымен тікелей эфирге қайта оралды. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінде экономикалық ахуал қаржылық сауатты қоғам талап етеді. Сол себепті біздің шығармашылық топ қаржылық сауатты арттыруға арналған түрлі ақпараттарды әзірлеп, назарларыңызға ұсынып келеді. Бүгінде біз пайдалы мағлұмат дайындадық. Пассивті табыс туралы бейне ақпаратқа зер салыңыз. Қосымша табыс бұл сіздің күнделікті табысыңыздан бөлек қорыңызға қосымша түсіп отыратын қаржы. Мұны ғылыми тілде пассивті табыс деп те атайды. Пассивті табыс сіздің күнделікті шығындарыңызға аса қажет. Активті табыс киім-кешегіңіз, ішетін тағамыңыз, коммуналдық шығындарыңыз өтейтін болса, пассивті табыс көлік алу, саяхаттау деген секілді арман тілектеріңізді орындауға арналған. Пассивті кірісті, яғни қосымша табыс табу жолдарын әуелі жүйелеп алу қажет. Яғни қосымша ақша табу үшін сізге нендей іс қылу қажет, қанша қаражат керек, ал ол сома сізде бар ма? Алдымен осы мәселені шешіп алған жөн. Пассивті табысты алу үшін пассивті табысты алатын көзді бірінші жасап алу керек. Ол жылжымайтын мүлік болуы мүмкін, 1-2-3 бөлмелі пәтер, немесе ол коммерциялық жылжымайтын мүлік болуы мүмкін, немесе ол әртүрлі көліктің түрлері болуы мүмкін, техника болуы мүмкін, барлығы. Қазір білесіздер, интернет арқылы табыстаудың онлайн түрлері бар. Бұлардың барлығы пассивті табыс деп айта алмаймын. Пассивті табыс деген тек сіздің қатысуыңызсыз ай сайын тұрақты түрде сіз үлкен күш жұмсамай келіп тұратын қаражат. Енді Қазақстанның барлығы демейін, бірақ 5-10% бүгінде осы пассивті табыс есебінен өмір сүріп жатқан адамдар. Яғни олар қаржылық еркіндікке шыққан адамдар деп айтсақ болады. Қаржылық сауаттылық, финансовая грамотность. Қазір бұл сөздер трендке айналған. Оны әркім әрқалай түсінеді. Ал шын мәнінде қаржылай сауатты болу үшін не істеуіміз керек, оның қандай критериялары бар? Және ең бастысы, қаржылық сауаттылық дегеніміз не? Жалпы бір қаржылық сауаттылық бар. Сауаттылық ешкімге еш жерде үйретілмейді. Әркім оны өз бетімен үйрену керек. Біреулер оны кітап оқу арқылы, біреулер әртүрлі курстарға бару арқылы еріксіз түрде міндеттеп ешкім қаржылық сауаттыққа үйретпейді. Бүгінде енді біз қарсыз қоғам жобасының шеңберінде жоғары оқу орнының мұғалімдерін, мынау колледждің мұғалімдерін, мектептің мұғалімдерін қаржылық сауаттылық туралы мынау курстар өткізіп жатырмыз. Екінші, 42-дегі президенттің жолдауын тыңдасаңыздар, ең үлкен мәселелердің бірі бұл халықты қаржылық сауаттылығын ашу. Сондықтан бүгінде өзекті мәселе болып тұрғандықтан қаржылық сауаттылық әрбір азаматқа қандай мамандық иесі болса да қаржылық сауаттылық оларға қажет. Сондай-ақ ақша жинай алмау бір бөлек. Аз мөлшерде несие ала беруді әдетке айналдырғандардың да саны артып отыр бүгінде. Елімізде бір адамның басында кемінде 3 несиеден бар дейді сарапшылар. Жалпы Қазақстанды алып қарайтын болсақ, мына Орта Азия мемлекеттеріндегі ең жоғары несиелендірген елдердің қатарында отырмыз. Және біз бүгінде қарап отырсақ, біздің азаматтарымыз, мынау қазақта мақал бар ғой, көрпеңе қарай көсіл деген. Сол мақалды ұмытып кеткен сияқты. Біздер қанша ақша тапсақ, сонша ақшаны жұмсап. Және айтып отырмын ғой, оның үстінде ақша жұмсап жүруге қазір халық бейімделген. Қойшы, несие ала саламын ғой деген, сол әдетті қалыптастырған кейбір адамдар бар. Қандай да бір тұтынушылық несиесін жауып болған кезде не алсам деген ойда отыратын. Сондықтан соны болдырмау үшін біз бүгінде мемлекет деңгейінде қаржылық сауаттылық жүзеге асыруды қолға алды. Егер сіз өзіңіздің табысыңыздың 90%-іне, 100%-ін жұмсап жатсыз ғой, соның 90%-іне өмір сүруге мүмкіндігің болса, значит 10%-ін алып қалу керек деген сөз. Ол өте кішкентай сома болуы мүмкін, әйтсе де ол күнделікті ай сайын осындай сома әрбір тапқан табысыңыздың 10%-ін жинап бастауды әдетке айналдыру керек. Сол кезде ғана сіздер артыңызда қандай да бір жинақ пайда болады. Мемлекет басшысы биылғы жолдауында мектептер мен жоғары оқу орындарында цифрлық және қаржылай сауаттылық оқыту енгізілетінін атап өтті. Бұл болашақта әр азаматтың қаржылай сауатты болуына және де қарыз мәселесінің азаюына септігін тигізеді.